Ассалаумалейкум аға, ассалаумалейкум құрметті көрермен. Қазіргі таңда біздің қоғамның талдап жатқан жағдайы, жаңағы біздің елбасы жолдауында, яғни хатында рухани дамыту, жаңғыруда соның саласында біраз ұсыныстар айтып отыр екен. Ұсыныстар емес, енді бір мақсат қойып отыр екен. Осы туралы бүгін әңгімеміз болады деп ойлаймын. Соның ішіндегі дәлірек айтатын болсақ, латын тіліне ауысу. Осы туралы аға не дейсіз? Армысыздар, енді жамағат, осы қазір енді біраз уақыттан бері әйтеуір осы өзіңе де рахмет. Мен енді онда осы ата жолының бір тарихы қазір мына бір поэма түрінде жазып жатырмын да, осыған да кіргізермін. Жалпы бұл жағдайды осыдан 10 жыл бұрын осыдан әлде де онда ертерек па, талай осы ел билікке де осы жолдаулар жазып, мына ата жол жобасына берсең қолынан, бермесең жолынан деген талай әңгіме айтылған тұғын. Яғни осындай халық осындай үлкен бір дағдарысқа түседі, осындай қияметтік жағдай үдей береді. Осы мына біздің осы қазіргі ел билікті мына 200-лік саясатын дүзелмейінше халық үлкен бір жаңағы осындай қиналады, көп адамдар жоғалады деген осы қайта қайта біз енді 6 ай сайын да күні бұрын деректер беріп жатырмыз. Бұл бізге таңсық емес, бұнан да әлі жасырын көптеген деректер бар. Оны бірақ айтып халықты ол үркіте бергенмен де енді болар іс болды. Кәдімгі айта алтайды жамал апам қартайды дегендей, қазір бұл енді қияметтің бұл шарықтау шегіне келді. Яғни бұл кезде енді ақ пен осы уақытқа дейін жеңіс мына қара күштердің несінде болды, жағында болды. Шынымен біз жеңілдік. Ата жол дегеннің өзінде баста осы бір керемет үн болды, бата болды, халықты осы оятты, шақырды, шынымен халық сене бастады. Ақырынан қазір ата жол дегеннің өзінде жұрт ұрып қашатын болды. Себебі неге? Осы араға сол бәрі қандай нәрсе болсын, мейлі құран аяты болсын, мейлі қандай құпия болсын, осылардың бәрі адамдар арқылы бейнеленеді. Оның өзі сосын әбілістің басқаруына көшіп кетеді да. Біз тақырыптан кетіп бара жатқан жоқпыз ба? Жоқ, осы тақырып, осы қарсылыққа түседі да. Сосын барып енді не істейді енді? Әбіліс қандай жүр, мейлі болуы мүмкін ақын болсын, мейлі дана болсын, ел басқарушы болсын, осылардың бәрінде де ол әбіліс міндетті түрде соларды белгілі бір мына адамдыққа белгілі бір шектен асырмауға тырысады. Міне осындай қазіргі мына оның перілік жүйе дейді да. Қазір біздің қазақтың ел басқару саясаты әлемдік перілік жүйеге жалғанған. Біздің мына гендерлік саясатымыз, біздің осының бәрі айналып келгенде қазақтың ең өзінің әлемдегі ең рухани дәрежесі бар. Біз әлемге ақ ұлт болып саналуымыз керек. Біз әлемнің мына осындай рухани көш бастаушы болуымыз керек еді. Сол көш бастаушы болдырмау үшін осындай мінекей көрдің бе, дүние жағынан үлкен мына әбіліс қазір мына осы дүниеменен ойланатын кәсіпкерлердің бәрін осы керемет осы биікке шығарды. Қазір осыған дейінгі бұл ненің жемісі? Біздің бәрі бүкіл дүниеменен бағаланды. Қазір ел басқарушылардың бәрі қарап отырсаң шынында ол дүние табушылар. Ал енді ақылды дүние табушылардың бәрі осы ел басқарып ақыл айтып соны осыңдан да белгілі емес пе? Қазір енді бір заң шықса болды, міндетті түрде айқай болады. Заң шықса болды, халықтың тұрғынан қарсылық пайда болады. Оны зерттелмейді, не қылмайды. Шетелде былай қылып жатыр. Шетелде осы мына жұрт мына жарығын жағып жүр екен, сонан кейін осы мына көліктердің бәрі жаңағы жол апаты азайды, анау осы мынау азайды деген сияқты кез келген заң тықпалап, енді халық қазір ел билікке сенуден қалды. Бірақ енді ел билікті сенбейін десе тағы да болмайды. Енді осы міне өйткені бұның бәрі неге? Тақырып бұл мына біздің рухани қазір жағдайымыз осындай бір теуірген деңгейге түсті. Халық ел билік халқының абыройын айыла бастады. Осыны енді біздің елбасымыз өзі саясаткер бұның бәрін алдын әлі біліп отыр, халықтың жағдайын бұның тынысын түсініп отыр. Осындай жағдайды енді не істеу керек бұл? Шында бұл рухани жаңғырудың өзі сол айтса да кәдімгі бағана сол әңгіме ғой, берсең қолыңнан бермесең жолынан деп. Енді жолынан беруге тура келді осындай енді. Бірақ енді мен елбасының жолдауының бәрін оқып тұрмын. Мына ұлттық діл коды дейді. Ұлттық діл коды бәріміз талдап жатырмыз. Ұлттық сана коды дейді. Енді осыны мен баған осы аруақтардың осы дәрісімен қазақтың ділдік коды 147, арабтардың ділдік коды 143, орыстардың ділдік коды 132, оны қалай тексеруге болатын, оны анықтауға болатын, осының бәрі неден пайда болады? Ділдік коды деген біздің қазақ тілінде мынау өте бір жоғары үн бар.
Мінекі қандай не болсын, бізде өйткені абай айтамыз, қазақтың сөзі ұзын дейді. Бізде сөз байлығымыз көп, бізде сөздік қорымыз көп, яғни бұны кез келген компьютердің өзінің бір сыйымдылығы болады ғой. Ол сыйымдылығын, яғни оның сол қуаты дейді. Сондықтан біздің қазақ тілінде қазір осы қуаттың өзі қандай да осы осы біздің таңбамызбенен сол таңбаның ішіне бір әлемнің барлық үндерін сыйдыра білген. Сондықтан енді қазір қарап отырсам, қазақтың тілін ағылшындар аудару қиын. Орыстарға шамалы жоқтай, орыстың тілін ағылшынға аударып оңай. Мен осыны тексеріп көрдім. Сол сияқты енді осы үндегеніне, ол үндеген үннен осы біздің ділдік кодымыз пайда болады. Біздің соның ішінде мына қанда, әйелдеріміздің қанында біздің барлық сөз байлығымыз осы үн арқылы сыйып кеткен өзінің белгілі бір құдайдың бір тыққан несі бар, соны діл дейді. Ол енді қаннан табуға болады, оны ғалымдық тұрғыда дәлелдеуге болады. Енді осындай жағдайда енді елбасымыздың қарап отырсаң, бұның енді логика дейді, қисындау. Қисындау менен қазіргі білім менен осыны ақыл алты, ой жетті дейді, мына сананың алты белгісі деп дәл тауып отыр. Сананың бір алты белгісі деп соны сан. Оған жаңағы прагматизмді қосып отыр, оны тағыны жаңғырып осындай осындайдың бәрін алғанда, бірақ айналып келгенде ол емес ол. Елбасымыздың өзі. Яғни аға, кеше сөзіңіз білем. Яғни сіз латын тілге ауысуға қарсы. Тұра тұрыңыз енді, бұл жерде қалай латын тіл қаусы не мұқтаждықтан пайда болды? Әуел соны түсіну керек та, соны түсіндіру керек біз халыққа. Біз ғылымдық тұрғыда соны түсіндіре алмасақ, біз ал ол латын тілден біз керемет болады екенбіз, орыстан бір бөлінеді екенбіз деген бір әшейінде бір жындылық сөз тұр да. Бұл жерде мына ұлттық код дегеннің өзін ол санамен байланысты, ал сана дегеннің өзінде тұрған жады дейді, жете дейді, зейін дейді, зерде дейді, осы мына алты ақыл, алты түрлі ақылдың өзінің қуаты бар. Сол ақылдық қуатты толық меңгерген жағдайда ең соң жоғарғы ақылдық қуат бізде ақыл ойдың несі бірлігі он стандарт сана болып табылады. Енді осы сананы қанды аталарымыз айтып кеткен, Құдай бала бер, бала берсің сана бер, сана берсің ала бер деп. Яғни бұл Құдайдан келетін өзі ерекше бір тектілік белгі сана деген. Бұны біз білмейміз, дұрыс қой, ол білмейміз. Біздер бұрғанымыз енді, енді қараңыз енді. Сол санада, бізде сол біз саналық кодымызда, бізде латынның барлық үндері тұр. Кезінде латын тілінің өттік қой. Араб тілінің үндері тұр. Өткен біз араб тілін тез меңгергенбіз. Осының бәрі үндері тұрды, айналып келді де, енді қазір біз мына кириллица деп тірелдік қой. Кириллица дейді. Енді кириллица дегеннің өзін біз ойлаймыз, енді оны ана болғарлардан келді, бұл атта кириллица, бұл орыстардық дейміз. Бірақ орыстардық деуге дейтін болсақ, мына ақылды адамға 9 үніміз артық біздің. Орыстардық бола алмайды, өткені неге? Кімде таңба артық, ол соның егесі сол болады. Қазір осы кириллицаның мұрагері, мирасы біз. Өткені бізде ң, қ, ғ деген, і деген осы таңбалар тұрды, ө деген, ол ешқандай орыстарда жоқ. Орыстарда жоқ па? Демек оныкі емес. Яғни латында да жоқ па? Енді латында да жоқ бұл үндер. Егер күшсек, оны біз қолдамыз ба? Енді қараңыз енді. Бұны біз енді қазір осы біліммен анықтай алмаймыз. Өйткені біз қазір қалай не отырмыз? Біз Шәкәрім атамызға жүгінсек, Шәкәрім айтады, мынау ертеңгі шын бар дейді, бүгінгі шын бар, шын бар дейді. Оның бәрі керек емес дейді маған. Маған құдайлық өзгермейтін шын керек деген. Бұл неге? Біз шынды кәдімгі өткендегі латын тілі дұрыс, мына біз өткеніміз, өткені өтіп кеткеніміздің тарихымыз, біз өткені оны пайдаланғанымыз, тарихымыз ғой. Енді Құдайдың бір құдіреті сонда, біз сол өткен тарихымызды бүгінге алып келіп, осыдан біз болашағымыз жасаймыз дегеннің өзі, ешқандай мынау қисындағанмен де, ол философияға ешқандай келмейді да. Ол ақымақтық. Бір енді қараңыз, осындардың бәрін айтатын сөзім бар. Енді қараңыз, бұндай қандай деректерді де бүкіл деді кезінде біздің ата-бабаларымыз Құдайдан сұраған. Құдайсыз құрай сұнбай дейді. Яғни бұған осындай біздің осы тілді таңбаны ауыстыруға Құдай келсе ме келіспей ме әруақтар? Өлі риза болмай тірі байымайды дейді. Енді сондықтан мен енді бұны істедім, өлілерден сұрап көрдім да. Өлілер деген біз үшін өлі болғанымен айналып келгенде біз керісінше біз өліміз. Біз әлі өлім сатыны өтпеген. Сонда қандай маған дейлер келді? Бұл бұрында айтсын, мына кер жазу, бұл керді жазу деп айтады. Кириллицадан кер жазуы 541-ші жылы Осман тайпасы меңгерген екен. Осман, яғни соны енді сол жерде Осман тайпасына еншілер келген. Сонда жазу үші қалыптасқан кер жазу. Сол біздің тастарымызда неде бұл кәдімгі кириллица. Кириллица отырақ кітапханасында бар.
осы кер жазу болғанда енді осы кер жазуын енді біздің төл неміз ғой енді бұрынғы сына жазудан бәрінен өткен. Енді бұны дейді кер жазудан дейді ажыраудан дейді рухани дейді тереңдік кереңдікке соқтырады дейді да. Яғни біз рухани керең ұлттанамыз. Оны Құдай айтады, рамыз айтады, арақтар айтып жатыр. Яғни сіздер сондай хабар алдыңыз. Иә, хабар алдым. Ол кемелдік адамдардың біз кемелдігі теңеген. Келінше біз санаға жету, нем жолым жабыла деген. Сосын екі арақта қалып қою қауіп бар дейді. Яғни екі арақта қазір осы мына латын тілдіктің халықтарының бәрі екі арақта қалып қойған. Олар мысалы бала туып, мына жанды өсіру қабілеті жоғалып кеткен. Қазір бүкіл Еуропаның туалмаған баласын кішкентай ФФ деген халық неғып отыр да. Өсіп өнім жоғалып кеткен, семіздік дертіне ұшыраған. Сондайға біз құдамыз қауіп күшейеді. Сосын мына көздің соқыр болуы, мына көзді мына неғылу көп пайда болады осы таңбадан. Сосын енді тылсымнан ажырайды дейді. Яғни біздің мына тылсыммен жауылу аян түс көруіміз халықтың ажырайды. Осы латын тіліне арналатынымызда. Бірақ бәрі көшіп жатыр ғой. Құпиялықтар көше берсін. Енді қарашы, өзің айтып, көршілеріміз түркмендер көшті, әзірбайжан көшірмейсін. Енді оны кеше қойып, кесе мына орыстар да зерттеп, өзбектер дәлдеп отыр, өзбектердің өздері айтып отыр, бізде. Жоқ, олар да көшті ғой. Екі орда дүбара болып қалды деп тұр. Бұл дерекке сен қараңсың, біздердегі білімді қауымның ақмақтығы, біз қазір бүгінмен ойланамыз ба? Анау көшіп жатыр, оны өлген жоқ қой деп. Бірақ ертеңгі біздің 50 жылдан кейін тарихымыз не болады? 100 жылдан кейін тарихымыз не болады? Біз осында жанға қандай әсері бар дегенде, мысалы, ол үшін адамға жете болу керек. Жете дегенде бізде жүрегімізде қаз рефлекс мындай, мына қарсылық рефлекс жоғалып кеткенде, себебі неге біз жалаңбас жүреміз, жалаңбас әйелдің қолын тамақ ішеміз, біздің бәрі жүрген арам, есіміздің арам, біздің жүрегімізде бәрі жабық. Енді осындай жағдайда біздің жүрегіміз оянбағаннан кейін, жүрегімізде жаңа сана жоқ болғаннан кейін, біз сол санасыз жүріп, біз саналыққа жетудің үлгісін ойлаймыз да. Міне көрдің, бұны ой жору дейді. Ой жору дейді. Қазір мінекей Құдай айтты десе, айтады міне Құдайдан біз өзбекті артық көріп тұрмыз да. Мінекей өзбек көшті ғой, тәжік көшіп отыр ғой дейді. Осы мен қазір журналистика ретінде сөзім бөлек кешірім сұраймын. Жаңа ғана сіздің алдыңызда мен интервью алдым. Ол деген атын айтпай ақ қояйын. Бұл деген генеральный директор социальных исследований дейді. Яғни бұл мамандалған адам, бірақ жас жігіт. Мен деген мына латын тіліне көшетін дұрыс па, бұрыс па екен білмеймін аға өзім. Жас айтайын, білмеймін де, қайсы дұрыс қарсы. Бірақ мен ана кісіні тыңдап, кішкене сана сезімі басқа ой келді. Ол былай ең мықты оның аргументі. Қазір латын жақта бүкіл әлем жақсы ақпарат, білім латынмен келіп жатыр. Бүкіл ғылым латын тілінде. Яғни қазақ елі латын тіліне көшсе, онда біздің болашаққа, қазаққа жақсы болады дейді. Меңгеруге, білім алуға жақсы болады дейді. Дұрыс. Ал енді бұл жерде қандай пайдам? Бұның бәрі айналып келгенде біздің қазіргі мына философия мектебінен, психология мектебінен. Қазір енді осы сол жігіт Абайды оқымаған көрініп тұр да. Абайды оқыман Абайды өз несінде қазақ тілінің дәрежесін түсінбеген адам жете болмайды. Есіңізде болсын. Абай ғылымды қалай деп отыр? Мінекей бұна үш дейді, мынандай дейді. Ақыл, қайрат, жүрек үшеуі ғылымға жүгініпті дейді. Сонда ақыл ғылымнан не пайда болады? Ақыл, қайрат, жүрек мінекей ғылымға жүгініпті. Біз қайсымызды асқару керек деп. Ғылым деген не енді? Ең адамға жаратылыстың ең жоғарғы дәрежесі, ең құпиясы адам ғой. Адамның жаны, рухы, адамның өмір тіршілігі, жер бетіндегі. Сондықтан енді бұл жерде білім екіге бөлінеді. Бірі мынау тіршілік үшін, тіршілік қамын меңгеру, яғни жаңағы жігіттің айтып отқаны, ол мынау өнерді айтып отыр. Өнер арқылы. Міне дұрыс ғой. Жоқ, дұрыс қой. Ғылым деген өнер ғой. Біздің техникамыз шығарып жатқан бәрі өнер осы. Шарбатын талқын қосып жатқан осы мына біздің шығарып жатқан техникамыз санды қосын бәрі өнер. Өнер бұның бәрі. Өнер. Өнер осы білімнен туындап отыр. Ал енді ғылым бар ол. Адамның өзін жан деген не? Бұл ең ғылымның атасы қазір дәрігерлік білім ғой енді. Егер де адамда денсаулық болмаса, егер де адамда осы мына өмірге деген қабілет, күш қуат, қайрат болмаса, соның бәрі мына бүкіл ненің бәрі түкке де керек болмай қалады. Сондықтан ғылым нені бұл? Ғылым адамды тану үшін,
ғылым жаратылыстану мен келеді. Сонда бүкіл осы біздің шығарып атқан бірдің өнеріміз, бүкіл техникамыз нені? Адамның өзін танысын, адамның жанын танысын, сауыңыз жету керек та. Ғылым сол. Адам өзін өзін танып, міне, абай атамыз айтты, жасымда ғылым бар деп ескермедім деп. Пайдасын көретер дегізім. Соны әрбір сөзінде ғұламалықтар ғой. Енді қазір енді оныға мен нақты дәлелдерім бар. Мысалы, сол жігіттері, сондай жігіттер. Мен ел билікті рухани жалғыз ол емес. Тұра тұрыңыз енді. Бүкіл қоғам енді қолдап отыр. Енді қара тұр. Қоғам қолдай берсін. Қолдап отыр, иә. Енді Құдай енді қараңызсын. Енді бүкіл қоғам қолдап отыр. Елбасымыз осыны ақша бөліп отыр. Ал осы уақытта дейін қаншама жолдаулар жазды. Осылардың бәрінен қазір енді қарап отқанда осы мына болып отқан топан су тоқтата ала ма? Осы отқан дерттерді тоқтата ала ма? Топан суды аға тұрадың. Кішкене жоқ, тұрадыңыз енді. Өткені бұл үлкен тақырып. Топан суға келеміз қазір. Болсын, қазіргі осы отқан қияметтік жағдайлардың біреуін тоқтата алды ма? Осы біздің ғылымымыз, алмен ғылымымыз, біздің осы ақылымыз осы қазір қай дәрежеге әлем бөлініп отыр. Бүкіл біздің қоғас керемет 30 ел дегеніміздің қираудың алдында тұр. Қабарып келіп жатыр. Ертең миллиондаған халық жоқ болып кетейін деп жатыр. Табиғат өз апатына ұшырап, егініміз күйіп жатыр. Енді ал енді қолай болса, сен ғылым дегенсің, керемет ақшаны неге осыны түзетпейміз? Біз не үшін өмір сүріп отырмыз? Жоқ, не үшін өресің? Енді солай болса, сол айтып жүрген керемет сол ғалымдардың, осы солардың балдарының болашағына көз жете ме? Айтсын. Мысалы өзіміз, сіз өзіңіз балаңыздың ертең болашағының керемет болып осындай азаматты өсетін көзің жете ме? Жоқ. Жетпейді ғой. Жетпейді. Енді олай болса, бірақ бәрін өзің күшіңді саламын. Күшіңді саласың, а бірақ соның жанына араша тұра аласыз ба? Тұра алмаймын. Сол сияқты елбасы сол кісілер өздерінің жанына кепілдік берді ме? Таңертең, ертең таңертең тірі болуына. Бере алмайды. Ертең осы халық осы ертең осы астананың жоқ болып кетуіне, жоқ болмасына кепілдік берді ме? Бір түнде қаяқтан пайда болатын су жоқ болып кетуі де болуы мүмкін. Сондықтан осының бәрі неге? Осының бәрі неден пайда болады? Біздің осының бәрі ақылсыздығымыздан. Бізде жете деген жоқ қазір. Сол айтып жүрген керемет мынау бір дәрежелі жігіттердің міне біз рухани рейтинг жасадық. Сонда ел биліктің ішінде 9 адам бар екен. Егер мына жетелігі бар, мына ойлана білетін. Мына біліммен әркім логика дейді, қисындайды. Ал мынау ойлану деген ол білімнен тыс адам мынау білімменен ойланып ешқашанда бір не алмайды. Бұл білімнің, білімді не үшін керек? Білімнің бізге пайда зиян ажырату үшін керек. Ол үшін ой керек. Ал егер біз білімнен қисындай болатын елбасымыз сияқты, алтыда білімнен қисындап отыр, логикалық түрде. Онан біз адасан әлем адасты мінекей. Қазір бұл жерде ой туралы, қазір сіз де осы аңғармай отырсыз. Осы жүргендердің көбісі өзі ойлана біле ме екен сірә? Енді тағы мынандай бар. Осыны біз 10 жылдан бері өткіздік, тіпті мынау кісімен сізді кездестірейін бе? Кездестіргенмен не пайда ол? Ол өзінде адам қазір неге көбісі не істейді? Біз білімді ақыл қылып алғанбыз. Білімнен артық біз ештемені білмейміз. Ал енді тосындар сауалдарға біз жауап таба алмай жүрміз да сандалып. Елбасының көзі жауап таба алмайды. Себебі неге? Адам өзінің жүрегінде ол болмаған затты, Құдай бермеген затты ешқашан да түсінбейді. Мен оған ештеме түсіндіре алмаймын. Қазір қаншама 15 кітаптан ақша жазылды, қаншама сөздер айтылып жатыр, қаншама осы күні бұрын, 6 ай бұрын не болатын, енді кеше ертең мына ертең мынандай белгі жанармай қымбаттайды. Қалай қымбаттауы мүмкін? Логикалық қисындау түргенде оған ешқандай себеп жоқ та, өйткені біздің долларымыздың теңгеміз құны артып жатыр. Оны мен сұрасам айтады, мына Павлодардағы жанармай зауыт тоқтайды дейді. Қандай сауат? Не үшін тоқтайды? Мүмкін бір сіне бар. Сондай жағдай болды. Енді елдің бәрі апан су басады деп отыр. Бұл судың оның әрі қарай ертең мынандай тағы алда жаңылып мынау ертең оразаның ұшақ құлайды дейді. Ғарышта ұшақ құлайды. Өкпе бауыр пайда болады. Малдар қойларыма мұғыла арам енеді деп жатыр. Осында осындай қазір деректерді қарап отырсаң ішінде денең түршігеді. Осылардың бәрін енді 50% орындалғанның өзінде 20% Құдайдың үкімі осы 20% орындалғанның өзінде халық бұдан дел салып үлкен бір неге сарсаңдым. Онымен бірге еді қазір 25 пен 40-тың 45-тің арасындағы әйелдер көп қаза болады дейді. Төмпешік көбейді деп отыр. Мынау еркек жігіттер көбісі бойдақтар көбейді дейді. Себебі не деген кезде ғана еркектерде қазір иммундық бір несі былай ар ұятқа деген иммундық қалыптасып жатыр. Жастар қазір мынау жаңағы жүрген қыздарға, неғылға, ішінде сасық иісі бар, шашын жиып қыздарға ешқандай мына сезім, мына еркек тұрғысынан сезім оянбайды. Ана жек көреді, жиреніп тұрады. Ал осындайдың бәрі біз қолдан осыны қолдан жасап отырмыз да. Енді қазір
Ағаны өшеде сөзіңіз. Тағы мынандай жағдай бар енді. Тағы мынандай жағдай бар. Бұл біздің қазіргі бүкіл жаңағы санамыз, бүкіл ақылымыз бәрін бір, оның бәрін не нәрсенің іргетасы бар ғой. Ол іргетасы не? Ұят деген нәрсе де. Біз ұят дегенді қазір ұят деген мүлде ұмыттық. Енді ұят жоқ жерде халық рухани жаңғырады дегеннің бәрі ешсіздік те, бір ақымақ жынлық. Ұят әуелі ұятын таппай міне, иә, біз еркек әйелді қараңыз, қазір қараңыз, сол кісі сол тұрған мына қазір жастар үлкенді не алды білмейді. Өйткені ол білім дейді, мен дейді намаз оқимын дейді, дейді кәдімгі итеріп кетеді. Қазір қандай автобусқа отырсыз қазір? Ұят жоқ ешқандай. Үлкенді сыйлау, бірін бірін қадірлеу. Енді біздің өзіміз соған бейімделгеніміз қазір міне қанша осы дін ұстанып осы бір аллаға жақындатып тұрғанда кейде ұятты біз еріксіз түрде өзіміз ұмытып кетеміз. Ұялуды қойған, байқамай қаламыз да, аттап өтіп кетеміз. Ал енді ұят жоқ жерде ол ақылдың пайда болуы, рухани жаңғыру деген, сосын бір бірімізге жаңағы Абай атамыз айтқанды ғой, қазіргі адамдар әлемге қуат қоспақты, бір біріне қуат бере алмайды деген. Бұл жерде қандай жағдай? Біздерде мынау адам болып тудық па, бір бірімізге қуат беру керек. Осы жағдайды қазір мына осы елбасымыздан басқа ешқайсы білмейді. Кімге біз қуат беру деген не? Қазір осы көп жағдай балдардың мына өзін өзіне қолы, осының әртүрлі жағдай өтіп жатқан болсын, неден бастан? Біз тектілік ағашымыздан ажырағанбыз. Тектілік ағаш деген не? Біздің қуаттың ақбұлақ көзіміз ғой. Бізде қазір сонан қуат ала алмаймыз. Мінекей халықтың бәрі қазір кез келген нәрседен қуат алып жатыр, яғни көбісі жерден ажырап жатыр, екі аралықта қалып қойып жатыр. Екі аралықта қалу деген сөз, екі аралықта кез келген нәрсе өзгеріп жатыр. Бұдан не пайда болады? Бұдан қазір біздің мына масхабымыз, бүкіл нелеріміздің бәрі айтқан бір жақсылық айтып жатқан сияқты, айналып келгенде қазақтың болашақ өркениетін біз қырқып жатырмыз айналып келгенде. Міне елбасымызды осындай айдап салып отыр. Бұл не? Бұл біз елбасымыздың қателігі деп бір оны жауап беруге болмайды. Өйткені елбасымыз да осы философия мектебінің, осыдан психологтың, осы мына жазушылар қоғамының айналып келгенде соның айтқан несі ғой, түлеу. Оларға тіреліп отыр ғой. Тіреліп отыр ғой. Ал қазір осы рухани дамыту керек екенін бірақ сезіп отыр. Тұрады. Енді қазір енді рухани қалай дамыз? Осының біздің ақын, жазушы, мысалы Мұхтар Шахан, Мұхтар Мағауин болды. Қазір кез келгенде бізде осындай жете жоқ. Ал жете жоқ жерде ол сананы түсіну мүмкін емес та. Жете жоқ. Өйткені жалаңбас адамда жете болады деген ол ешқандай неге келмейді. Өйткені жете деген нәрсе ол жеті үнмен жалғаны ғой. Жеті үнмен адам бой өрісі болмаса, жеті өрісің қалыптаспаса, табаның таза болмаса, сен қалай жалғанасың? Бір, енді жеті деген ол әйелмен де байланысты. Әйел адамның қолынан таза тамақ ішпесең, әйелің таза болмаса, әйелің шашын жайып жүретін болса, жалаң бас жүретін болса, шалбар киетін болса, басқанатын болса, онда тағы да жете болуы мүмкін. Біз жерде, бұл жерде қазір неге мынау Европа халқы зерттемеді, Европа білмеді, Европада білім жоқ дейміз, біз көшіріп алғанбыз. Өзімізде тұрған бізді білімді өзімде тұрған осы мына ділдік жан ғылымын түсінуге біз қарсылық білдіріп жатырмыз.